Таң яхшы болсын, республика, үйіңізге тынышлық. Балы қараушылар. Бүгін біздің студияда қонақта республикамыздың Ноғай Мұспарайының орталығы Еркін Шақар поселогында әрекетлейтін МФЦ орталығының басшысы Джамиля Рамазановна Шахмирзова, МСОС орталықтың алдыршы құлықшыларының бірісі Нателла Николаевна Бабайназарова. Хош келдіңіз. Яхшылық көріңіз. Сау болыңыз. Бүгінгі телеберуімізді бағыслама сүйеміз Ноғай районының МФЦ орталығының күнделік әрекетіне. Міне айтып отырсаңыз екен, қайсы жылдарда Ноғай районында МФЦ орталығы түзілді, ең алдымен неше адам болып құлық бастадыңызды? Біздің районда біздің орталық түзілген 2014 жылда. Ең басында қиын еді, басылағамыз 5-6 адам мен штатымыз да 14 адам болмаға керек еді, ама яңғы орталық көп адамдар білмейді әнеді зат екен. Соған үшін адамдарды ару специалистлерді алмаға біраз қиын еді. Ең басында біз өзіміз специалист болақ адамдар, кандидатлар өзілері келіп, Росреестрға, басқа органларға келіп, өзілері үйреніп, оқып, бар затқа да манесіне шығып, язып, оннан соң тестированияда озып, сөйтіп алынғанлар. А оннан артында еңіл болып басылаған, неге десең, яңы специалистлер келсе, бізде ететан специалистлер өзілері үйретіп танеділер, өзілер көрсетіп танеділер, орысша айтсаң, наставничествадай болып, сөйтіп ақырын-ақырын үйренгенлер. Йол көрсеткенлер. Йол көрсеткенлер. Ешкір Аллахқа специалистлеріміз айттықым келеді, ару біледілер құлықларын, бар затты манесіне шығып та біледілер, білмегенлерін жоғары органлардан сұрап, басқалардан біліп, тешкеріп, білмеге шалысадылар. Міне бүгінгі орталықтан неше адам құлық өтеді саулайы? Бүгінгі күнде 13 адам құлық өтеді, бізде бар-бар штатпан. Ама специалистлер 5-6 боламыз. Міне бір специалистіміздің ару құлық өтетаған, өзінің құлығын білетаған, білмеге шалысатаған специалистлердің бірісі, міне Нателла Николаевна Бабайназарова. Аңламды, сау болыңыз айтқаныңызға толысынша. Енді айтсаңыз екен, сосы орталықта көплігін өкіметлік муниципал бұйымларын толтырасыз. Сөйткен заманда міне 10 елға еуқ заман ішінде сізің бажарған құлықларын тамамларын соға келіп, санларман қайғадыр деп айтпа боласты бажарылған істілерді? Айтқым келеді, біз ең басында 14-ші елда ашылған заманда бізде аз еді боршыларымыз. Но кенімде біраз бұғын заманда 30-50 бұғында мен бек сүйінгенім, біз 50 адамге ярдамластық деп. Оннан озып, елден елға мұңға қосылды, 2000, 3000, ене сүйті-сүйті бізде көп бола береді бұл бұйымылар, түрлі-түрлі органлардан. И барған-барған сайын көп боса, сонаға өзімізді сүйінеміз, біз нағадырды етіп білеміз, науын етеміз, науын етеміз деп, манесіне шығатанына сүйініп барамыз өзіміз. Білмеймен адамдарға ярайым, ярамайым, біздің ететан құлығымыз арвыр адам өзінің борышыман келеді, өзінің бұйымыман ем арвыр адам арумен де келеді, яманман да келеді. Міне специалист болып құлық өтпеге, үшін айтсаң, бек қиын болады. Специалист қайтып, қайды адамлермен, арвыр адамдың көңіліне еттік үшін қайтып құлық өтетін, Нателла Николаевна айттып, озяқ. Әші, көп адамлар келеді бізге. Әсілі адамларда, яс адамларда. Әсөбіне балларда сөй 14 ясында паспортта амаға әкеледер, аңламайдылар. Зат әкенді, зат етейінді аңлатамыз, үйретеміз. Анаған қалқыларды әкеліп, сөйіз дават етеділер. Сүйініп паспортларымды аладылар. Егерді, үйді, ода көп шақарда, Нагайский районда да осын, көп адамлар келедір. Ерді афармет әтпеге, үйді афармет әтпеге. Сауайнан да кәрлейміз, помагайым, чем можым.
Аңламлы. Бір тәл таппаға шалысасыз. Ашы, ары бір бұйымынан кен адам дүрегіні Джамиля Рамазанын айтқандай, тиісілі ашқышты тауып, ел тауып, сіз түйін емағын шешіп, оның ярдамасып ерес. Міне, біз яңларда сізді де болған заманда көрдік, ол затты со күнделікте ісіңізді. Міне, Хайырбек Катаганов, Адыгы Хабыл ауылынан, Зауы ПМК 44-ден тен келді. Икон разылық банкетті сіздің еткен бұйымыңызға. Енді сорама сүйетті Міне, со бұйымлар ақында айтсаңыз екен ашықлап. Міне, балалар туған заманда оларға, балаларға төленетін ақша аяғынан қайдан білеміз, сіз мағлұматлар түзетесіз, қағытларды. Ашы, қайдан көлік айдау үшін, автомашина айдау үшін правалардың болжалы озған заманда он етесіз, қайдан білеміз, үйлер сатып аладылар, ерлер сатып аладылар. Оннан да басқа қайдай бұйымлар отырасызды? Баға паспортларды етілінеді бізде, оннан басқа, міне, құлыққа шығып отырсаңыз, сөйле судимости жоқ екенін сол қағытта керек болады и соның ішінде бізге келеділер. Көпілер госуслуги етпей келеділер. Сөз саулай услугалар электронный да бар, онда ярсын адамлар аңламайдылар. Келіп бізде енді сондай услуга да бар, что біз госуслугиден еткен адам услугады бізден береміз. А міне сізде официалы сайтта да бар болар, қайдай бұйымлар бітіретаныңызды. Оннан да түсетанлар көп болыр арзелер адамлардан. Бізде официальный сайт бар, республикадың сайты бар. Онда бізімде бөлігіміз бар. Оннан басқа сөйлігі яшауда социалық... Төрел білір. Ашы сонда да бізге керек, халыққа керек сорауларға яуап береміз ВКонтакте МФЦ Ногайского района деп. И телеграм-канал бар бізде МФЦ Ногайского района. Онда да көп сораулар береділер, орға да қолымыздан келгеншін толы яуап бермей шалысамыз біз. Еміне біз көрдік, сізде терминалар да бар. Біз біліп, адем банкларға түрлі ауларға қалаға бармай, сол терминалдар арқасында сол жерде келген жерінде орталықта төлемей болады, сол ма, үкіметтік пошталарын? ЗАГС услугаларда көп береді адамдарды бізге. Повторный қағыттамаға соны реквизиттермен келіп бізде төлейділер. Өзімізде де Сбербанктың терминалы да бар, компьютермен төлейміз онда. Екі түрлі бар. Ашы, бізге келсе адамдар сөз үшін ең басында құлық өтпасыланда бізде реквизитлеріміз жоқ еді, терминалды орынластырға шейін басында қиын еді. Сол үшін Адыхабыл районының банкына баратан еділер төлемеге. Сөйлі келселер, сонерде карточкаман терминалда да, екішке терминалда да госпошлина төліп болады. Адамдарға еш біряққа варма керек ту, келділер бізде бұйымын шештілер, бар затты еттілер, икет еділер. Турасын айтқан заманда қысқасынан, егер адам екіш жерде істейтін болса, бүгінгінде қиынақ, аяқ үшін, ару қиынақ, әйеліне ажетсілеу үшін, қайдам заманы болмайды болжалынды етпеге өз бұйымын дейді. Сізге орталыққа келген адам, әрқайсысы да бір-екі күн ішінде, санаулы күндердің ішінде өз бұйымларын бітірмей болады. Аше. Ну, каждый несім. Арвар адам, арвар бұйымдың өзінің заманы бар. Айтып озғаман онадан алдында. Арвар сөз үшін паспорт аляқ үшін бір заман, басқа қағыт аляқ үшін бір заман, праваға. Ну, например, МВД услугалары паспорт болса 5 күн. Прописка. Прописка болса 5 күн. Росреестрдікі қажды услугасы онда көп орда, потому что онда ерткі, үйткі, қажды, онда почти около 100 услуг. Соны төремеге, нетпеге, өзінде заманда бар, өзінде госпошлинасы да бар. Сонымын 3 күн бар, 5 күн бар, 12 күн бар. Анаған, в основном, по своим, да, каждый өзін регламенті мақылуға деді. Өз болжанына көрі. Ашы. Енді сора мәсіеттанам, мені ауыл муниципал түзілістілерімен қайдай әлде байланыслар түзілген сізді? Біз ауыл муниципал, біз өзімізде муниципал, муниципал учреждение деп сайыламыз. Сонан себеп барымызды администрациядың қолында құлық етеміз. Администрация өзі үйгінлайды. Девет пей керек, девет пей керек деп. Ама икон халқы ауылында, еркен юрт ауылында
Адель халқы ауылында бізде емада віргере специалист шығып құлығы өтпеге олады. Көп адемлер бізге МФЦ-ға, кемеге қиын болатан болса, Еркен шахарға сөз үшін. Со ауылларға шығып, бізім специалистлер құлығы өтпе боладылар. Ем адемлер сонда да варма болады. Бізде графикімізде де сайтта, официальный сайтта графикте бар. Қайсы специалистлер шығатанда, озатларда бар. Сөз үшін социальный фондтың справкалар керек болса, басқа сонды кереклі затлар бар болса, специалист еверсе керек затты, информация электронна. Сол сатли 5 минут, 15 минуттың ішінде сол қағыт келеді электронна. Соны өзіміз шығарып береміз. Ауылларының главаларына тілегеміз. Сол затларды аңлатыңыз, біз міне надо ерде құлық етеміз, келісінлер деп не десе, біраз қайтып айтайымды, біз Ноғай муниципал районда құлық етеміз. Біз еткен госпошлина, бізге келген госпошлинадың бір кесегі бізім районға да келеді бюджетке. Сон үшін ар заманда да мен тілеймін бізім районның яшаушыларына, бізге келдіңіз деп. Мен аңлайман көплерге Адыхабыл районға бармаға еңіл болады. Ама госпошлина бізге келсе, бізім районда қалады. Сол манеменде айтама мен, бізге келіңіз, бізде тұтыряқпыз сол затларды, бар затты бізде де сүйтіп етілінеді. Тек районымызға да пайда болақ деп, сон үшін айтқым келеді. Амына 10 жылға жуық заман бойында орталықтың әрекетінде, Ноғай муниципал район администрациясының бюджетін қай қадыр санда толтырғасызды? Мен сөйлі деп айталақ тұман, неге десең, алдын біз елдің соңында Беританик ол ғаварды нағадыр-нағадыр сөйлі. Санларман. Аше санман. Бүгінгі күнде сөйлі әнтте бізде сайылған ек, неге десең, Росреестрдің госпошлиналары басқа болады. Ор бары шотпан бізге өзілері келеді. И соңнан соң саулайында сайып, онсың береміз біз. Оға барды. Енді міне Жамиле Рамазанын айтсаңыз екен, сіздің орталықтың өктемілері міне біз алдымызда тұрын, Наталья Николаевна. Оның да басқа міне сіз айтып оздыңыз, бағаны сөзіміздің басында яс адамларыңыз ақында. Тек нөлерді де Диана Темирова сауғаланды сізді мен біліп. Міне со яс специалистеріңіз ақында да айтсаңыз екен, олар құлыққа ынтылыстықларын көрсетеділер ме? Мен айталақ тұман бізде яман специалистлер құлық өтеді деп. Неге десең, халықпен құлық өтпе бек қиын. Арвар адем біреу ұрсыспа келеді. Міне ертең болады сондай адемлер, ертеңте тұрады, зат етеймді, өзімдің ішімде қайнағанын, қайда барайым, қой МФЦ барайым, сонда ұрсысайын деп, сөйтіп келеді аналарда болады өкінішке. Ондай адемлермен бек қиын болады құлық өтпе. А болады адемлер келеді и аңлата алмайды зат. Зат керегін өзі де аңламайды. Бір жерде айтқанлар саға науын өтпе керек деп. И білмейді. Соны тешкеріп, сонаға сабыр болып құлық өтпеге шалысады специалистлер. Соның үшін мен айталақ тұмын, яман специалистлер құлық өтеді бізде деп. Нау ару, нау яман деп. Сөз үшін ең басынан басылып құлық өтеді аналардың бірісілері болады. Прохорова Альбина, Диана Темирова. Оннан соң келгендер Зарема Каракаева. О да шалысып құлық өтеді. О бек бауырмалы, яныплі, біраз бір өтірік бір зат етте қалғылып отырса, мен айталақ тұман өтірік еттеттеп. Бір зат өзіне ярамаса, күйголекленіп, еламаға етіп, мен науын деветкім келеттеп сүйтеді. Оннан соң келгендер, мені Нателла Бабайназарова, Арслан Кангелев, Баймурзов Рамазан, ор специалистлер барысы де халықпан құлғы өтеттанылар. Біреу бір зат аңламаса, біреу бір зат айталмаса, басқасы қосылып, соң бірге шалысып, бірге ярдамласып, адемдің келген адемдің көңіліне етпе шалысадылар. Біреу біраз бақырып кеседі деп, аши біраз тұнсалып, оны қойыңыз үйтіп, омайтаған. Бір кішкей әйелдей болып тұрамыз, аши. Қауай бір коллективіміз, татым болып тұрамыз, бір-бірімізге қосылып, нетіп, помат етіп, успокаивать етіп. Мәне сөз үшін мен айтқым келеді деп біре ойланады, кімді организацияда ең
керекли адам сөз үшін, директор, бухгалтер, специалист, мен айталақ туман науы кетсе, көрнекту он құлығы, он орны, йоғы білінекту деп айталақ туман сөз үшін, мәне бізде курьер болып құлығы теді, Мұрат Наптугов, неше бір ел о құлығы теді, көп елар құлығы теді. Мен білемен, о, йоқ боса, аяқсызғандай боламыз. Не десең, о қағытларды басқа органға акетпеге керек. Орды еткермей керек, азыр қағытларды бізге әкемей керек. Арвыр заттың өз заманы болады деп айтып оздыңта, неге десең, біраз кешіксе адемлер өзілері тел соғып. Елбетті қалқыман қылғыт пе еңіл қылықты ол, еңіл үсті ол. Кенем өзінде де сіз икон манелі емпайдалы қылықты бажарас, аперім сіздің әрекетіңізге. Енді міне қайдай сағынулар етер едіңіз? Бізім есігіміз ашық барысыне де, сегізден бесеуге шейім, алтауға ярым кірге шейім. Біз үйлөді де яппаймыз. Неге десең, көп адамдар үйлі заманында, өзінде үйліге шыққан заманда борышын толтырғысы келеді. Сол заманда да бізге шауып келіп, етек берік қағытларыңызды беріп кетпе боласыз. Соның үшін, міне, қолымыздан кейінше сізге ярдамас баш алысамыз. Бізде бар сонды адемлер келеділер, міне на специалистке келемен деп, міне на кесем менің бар воршымды тотырадын адем деп, сондайлар да бар. Үйренген специалист. Үйренгенлер, аше бір тіл тапқанлар, бар сонды яшаушылар келеділер, мен құры сізге келікпен деп, бізім МФЦ-ге келеді аналар да бар. Мен затқа тағы да сүйінемен басқа Адыхабльский районнан, Эрсаконнан, Старокувинкадан, соңнан Кошхабльден бізге келеді аналар бар. Она да сүйінемен, затқа сүйінемен, бізге келінен соң, бізде ор яшауының қайдам өзіне керек манелі сорауларын шешкендер деп, соңа да сүйінеміз. Енді болса сыйлы телеқараушылар, мен сізді шақырамын. Ноғай районның МФЦ орталығының күнделігі ақында еткен бізім репортажымызды қарамаға. МФЦ Ноғай муниципал районының орталығы Еркіншахар поселогының Некрасов атлы орамындағы екі шарлақлы меканда орналасқан. Сосы көп функционалы орталығында көплеген өкіметлік муниципал бұйымларын бітіреділер. Районның яшаушылары орталықты түрлі бұйымларымен жолайды. Әрбір келген адамды орталықтың құлықшылары ялы шырайларымен жолығып, түрлі сұрауларын шешуге әр яқлы ярдама асадылар. Өз құлықларын ендіруде орталықтың специалистлері әлбетте бас есті сапатлыққа етеділер. Егер сөйлігі заманда адамдар бірнеше құлықларда істілеп, өз бұйымларын бажармаға заман таппасалар, орталықта олардына келген мағлұматларын кептестіріп, бәленше түрлі сұрауларын бір-екі күннің ішінде шешіп жіберетілер. Соға көрі МФЦ орталығы Ямағаттың яшауында мәнелі орынды тұтады. МФЦ-де бүгінгі күнде бізде 5 орын болады, 5 универсальный деп айтсам, құлықшы. Универсальный дегенім, ор бары сұрауларды да біледі, адамдар келсе бары сұрауларды шешпеге шалысадылар. Неге десең, бізде бір жолмен барылмайды, бізде бары сұраулай, бары органлардың бұйымлары бізде бір жерде болады. Адам сөз үшін міне бала туды, бізге келсе, ең басынан свидетельствасынан басылап, ИНН, СНИЛС бар затын пропискасында несінде бізде етпе болады. Әлбетте құлықшы таппаға қиын болады. Не десең, бізге келсе, міне ең басынан басылап, бізім құлығы басылаған адамдар көп ауысқан. Не десең, біріншілей, біреу әйел түзіп кетеді, біреу басқа ерге көшеді. Біреу басқа құлықтавады. МФЦ өзінің күнделік әрекетін түрлі жөнелістер бойынша бардырады. Айтпағай үкіметлік органларына керекті мағлұматларды ярастырып, санаулы күндердің ішінде яшаушыдың жүрегіне жетпей шалысадылар. Нателла Бабайназаровадай орталықта көп жылдардың бойында құлығы тұтқан специалистлердің армасы әрекетліктері арқалы яшаушылардың бұйымлары толысынша жоғары сапатлықта толтырылатылар. Табылғанда тоқталмай дегенше қайратлы етекші Жамиля Шахмирзевадың шалысуымен Ноғай районының МФЦ орталығы өз әрекетін жоғары дәрежеде бардырады. Сол зат ақында орталықты жоқлаушылар да икон разылықпен бекітеділер. Мына Нагайский районда многофункциональный муниципальный центр ашылған. Сол ашылғаннан бері мен мында как частный гость болып келемін, көп
өзімі құлықларыман, әші, бек аккуратны, бек аңылатып нетіп қызлар құлық өтеді. Яслар да бар, қызлар да бар, бек ару, нормально абиснет не етеділер, бек помағат етеділер, білменіңді абиснет етеділер. Мен бір құлығымман кесем, мұна нағайыске, мұнаға функционалын центрге, құлығым бітіріп кетемен. Әші, машала, сау осын қызлар, яслар, ару, помаға етіп, открыты объясняет етіп, не етіп, помогать етеділер. Бек разыман, бек ару қылығы өтеділер, әші, көтірі бір несі де нетпейдер, айтпаймыз, нетпейміз деп айтпайдылар, машала, қызлар, яслар, бек ару объясняет етіп, не етіп, заманымыз жоқ не деп, көтірі қарамай, нетпей, берген немізге, вопросымызға, немізге ответ береділер, борышларын ару толтырадылар, машала, бек разыман, часто именно мына Нагайский многофункциональный центрге мында келемен, не десең, маған мында бек ярайды, мына коллективпен құлық өтпеге. Ше, адыға білге бар ма, именно мында келемен, мында бек мына коллективпен сплачонна құлықларым часто мында келеді ан, мен сон үшін часто мында келемен, и машала коллектив, яслар да болсын, қызлар да болсын, машала бек разыман. МФЦ орталығының құлықшыларының арымас қанығысылы әрекетлігі арқалы, дүртіміздің адемдерінің яшау сапатлығы арбатында үйірленіп барар деп ойланамыз. Джамиля Рамазанына, Нателла Николаевна, сау оңыз бүгін біздің студия келіп, сөз сөйтіп, біздің қараушыларға толысынша өзіңіздің әрекетіңіз ақында хабарлағаныңызға. Мен сізге алда құлықларыңызда бәрді етімсілерді ораймын. Сау оңыз. Амен болса, сыйлы телеқараушылар, сіздің есіңізге яны бір салып озайым. Бүгін біздің студияда қонақта болды Ноғай Мұспа районының орталығы Еркін Шақар поселогында әрекетлейтаған МФЦ орталығының басшысы Джамиля Рамазанына Шахмирзова, сөз орталықтың алдышы специалистлерінің бірісі Нателла Николаевна Бабайназарова. Мен бүгін сізбен аманласамын, яхшылықпен қалыңыз.